Елімізде 10-шы қазан Қазақстан кәсіподақтары күні болып бекітілген. Осынау даталы мерекені Түркістан облысы білім және ғылым қызметкерлерінің жергілікті кәсіпті одағы қоғамдық бірлестігі салтанатты түрде атап өтті. Шара барысында кәсіподақ қозғалысына еңбегі сіңген ұстаздар мен ардагерлер құрметке бөленді. Қазіргі кәсіподақтардың қозғалыстары еңбеккерлердің жұмыс орнындағы құқықтары мен еңбек қауіпсіздігінің сақталуын, лайықты еңбекақы мен әлеуметтік кепілдіктер алуын қамтамасыз етеді. Кәсіподақ ұйымының жетекшілері мен жұмысшылары, қозғалыс белсенділері өздерінің уақыттары мен күш-жігерін еңбек адамының құқығының сақталуына жұмсап жүрген қайраткерлер. Олардың өмірлік ұстанымдары мен ұйымдастырушылық қабілеттері, шығармашылық күш-қуаттары өңіріміздегі білім саласы қызметкерлерінің өмір сапасын арттыруға бағытталған. Түркістан облысы Кәсіподақ комитетінің төрағасы Бақыт Еркінбек кәсіподақ органының атқарған жұмыстары туралы қысқаша баяндай келе, қатысушыларды кәсіби мерекемен құттықтап, кәсіподақ ардагерлеріне бағалы сыйлықтар тапсырды. Кәсіподақ жұмысының негізгі бағыттарының бірі және маңыздысы әлеуметтік әріптестікті дамыту және нығайту. Облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасы мен облыстық кәсіподақ комитеті арасында әлеуметтік әріптестік жөнінде екі жақты келісім түзілген. 30-шы жылдары халық арасындағы сауатсыздықты жою, білім беру ұйымдарын ашуға, оның жұмысын ұйымдастыруға қолдау көрсету, оқу, ағарту жұмысын жолға қоюға және халықтың сауатын ашу, білім беру ұйымдарының жүйесін кеңейту, мұғалімдерге қамқорлық жасау жөнінде көптеген еңбектер жасады. Тәуелсіздік жылдары облыстық кәсіподақ комитеті мүшелер саны және құрылымы жаңғырту жүргізілді. 1991 жылы 867 бастауыш ұйымы болса, яғни оның құрамында 56 мыңға жуық кәсіподақ мүшесі болды. Бастауыш кәсіподақ ұйымдары қызметінің барлық мәселелері бойынша көмекші материалдар жинақталған. Облыстық кәсіподақ комитетінің қызметкерлері кәсіподақ қызметінің негізгі бағыттары бойынша соңғы 2 жылда кәсіподақ активіне көмекші құрал ретінде 36 бюллетен дайындап таратты. Түркістан облыстық кәсіподақ ұйымы 90 жылға таяу тарихы бар. Мүшелер саны мен құрылымы бойынша облыстағы және республикадағы ең ірі қоғамдық бірлестік. Қазіргі таңда кәсіподақ жұмысының әдістеріне жаңғырту жүргізіліп, 1991 жылы 867 бастауыш кәсіподақ ұйымы, олардың құрамында 56 мың кәсіподақ мүшесі болса, қазір 1367 бастауыш кәсіподақ ұйымы мен 100 мыңнан аса кәсіподақ мүшесі бар. Облыстық кәсіподақ ұйымының облыстағы барлық аудандар мен қалаларда құрылған 17 филиалы жұмыс атқарады. Кәсіподақ бұл әлемдік тәжірибеде бар. Әлем бойынша 200 жылға жуық тарихы болса, ал біздің елімізде 100 жылға жуық тарихы бар. 1934 жылы осы біздің білім саласының кәсіподағы құрылған. Яғни біздің білім саласының кәсіподағында құрылғанына 90 жылға жуық болып отыр. Жалпы кәсіподақтың 3 стратегиялық бағыты бар. Ол ең бірінші ұстаздардың, яғни кәсіподақ мүшелерінің, еңбеккерлердің құқықтық мүдделерін қорғау. Екінші, олардың әлеуметтік жағдайын жақсарту. Үшінші, олардың денсаулығы, яғни шипажайларға жіберу деген сияқты. Мен жа айтып өткенде, бірінші біздің стратегиялық бағытта құқықтық мүдделерін қорғау. Әрбір бастауыш ұйымында, міне қазіргі таңда біздің облыстық кәсіподақ ұйымының құрамында 1367 ұйым болса, соның әр мекемесінде ұжымдық шарт деген нормативтік құқықтық акт бар. Міне ұжымдық шарт дегеніміз ұйымдағы еңбек қатынастарын реттеп отыратын нормативтік құқықтық акт болып табылады. Бұл кәсіподақ мүшелері үшін, ұстаздар үшін еңбек дауының алдын алуы және ұйымдағы қызметкерлерге қосымша кепілдіктер көрсететін құқықтық акт болып табылады. Міне бұндай келісім біздің аудандық білім бөлімімен де аудандық кәсіподақ комитетінің арасында бар. Әлеуметтік әріптестік жөнінде біздің облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасымен де және біздің облыстық кәсіподақ ұйымымен де түзілген осындай екі жақты әлеуметтік әріптестік жөнінде келісім бар. Біздің облыстық кәсіподақ ұйымы біздің облысымызда осы Түркістан облысы ғана емес, республика бойынша ең үлкен ұйым.
1367 бастаушы үйім бар, яғни 100 мыңнан аса кәсіподақ мүшесі бар. Бұл дегеніміз қоғамның ең үлкен бір қозғаушы күші десек те болады. Біз мынау азаматтық қоғаммен ажырамас бөлігі ретінде атқарып отырған жұмысымызда жетерлік. Біздің облыстық кәсіподақ үйімінде білікті заңгерлер де бар. 4 ауданымыз бен облыстық кәсіподақ үйімізде ашылған әдістемелік кабинетіміз бар. Заманауи құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Ол жерде мынау кәсіподақ комитет төрағаларының құқықтық сауаттылығын арттыру мақсатында семинар, тренингтер өткізіп отырамыз. Біздің басты мақсатымыз жаңа айтқан 3 бағытта жұмыс атқарамыз. Кәсіподақ жұмысының негізгі бағыттарының бірі және маңыздысы әлеуметтік әріптестікті дамыту және нығайту. Облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасы мен облыстық кәсіподақ комитет арасында әлеуметтік әріптестік туралы келісім түзілген. Осы келісім негізінде тараптар бірлесіп көптеген іс-шараларды өткізіп келеді. Салтанат Рүстембек, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.